Шымкенттік патрульдік полицейлер түнгі уақытта Төреқылов көшесінің бойында жарықшамын қоспай жүріп бара жатқан Toyota Camry 75 маркалы автокөлігін тоқтатты. Алайда тізгіндеуші тәртіп сақшылардың заңды талабына бағынбай жылдамдықты асырып, қашып кетуге тырысқан. Сонымен бірге өткен жылдың 90 айында 28 түркістандық кәсіпкерді қайтарымсыз грант алып беремін деп сан соқтырған 1995 жылы туған Д есімді азамат ұсталды. Алаяқтың арбауына іліккендердің әр қайсына 700 мың мен 1 миллион теңге көлемінде шығын келген. Толығырақ қылмыс хроникасында. Тәртіп сақшылары түнгі уақытта Төреқұлов көшесінің бойында жарықшамын қоспай жүріп бара жатқан Toyota Camry 75 маркалы автокөлігін тоқтатты. Тексеру барысында жүргізушінің кәмелет жасқа толмағаны анықталды. Аталған жайтқа қатысты әкімшілік кодекстің көлік құралын басқару құқығы жоқ адамның полицияның заңды талабына бағынбауы, бағдаршамның тыйым салатын сигналына қарамай өту, жүргізушінің авариялық жағдай туғызуға әкеп соққан жол жүру қағидатын бұзуы және көлік құралын басқару құқығы жоқ адамның қарсы бағытқа шығуы бойынша хаттамалар толтырылды. Көлік айыптұраққа қамалды. Өткен жылдың 90 айында 28 түркістандық кәсіпкерді қайтарымсыз грант алып берем деп сан соқтырған 1995 жылы туған Д есімді азамат ұсталды. Алаяқтың арбауына іліккендердің әрқайсына 700 мың мен 1 миллион теңге көлемінде шығын келген. Бөтеннің қаржысын заңсыз оңай жолмен иемденуді көздеген азамат қалалық полиция басқармасының қызметкерлерімен қолға түсті. Қазіргі таңда тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Бұдан бөлек 1990 жылы туған Д есімді азаматшаның алаяқтық бойынша ісі сот процесіне өткен. Жалпы былтыр қалалық полиция басқармасына алаяқты фактісі бойынша 250-ге жуық қылмыстық іс тіркелген. Оның 48-і грант алуға жәрдемдесемін деген алаяқтыққа сеніп қалған жәбірленушілерден түскен арыз. Гүлсанат Халмырзағызы, Диана Әлиқызы, жаңалықтар.